Армысыздар, Қарашанақ телеарнасының көрермендері, сіздермен бірге мен Өтепберген Қарасай. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легіне зер салыңыздар. Алдымен қысқаша шолу жасайық. Ақсайда жолдың жайы жақсаруда. Ақжаулықта әжелер ансамбліне 15 жыл. Бөрлі ауданында жыл санап жаңа әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлер бой көтеріп, сондай ақ жолдардың да жағдайы жақсаруда. Соңғы 2-3 жылдың ішінде қала тұрғындары шаһар ішінде жаңартылған жолдардың пайдалануға берілгеніне куә болды. Өткен аптада қалада жолдарды қайта қалпына келтіру жұмыстары аяқталды. Халықтар Достығы көшесі бойында жолды қалпына келтіру жұмыстарының соңғы кезеңін жүріп жатқан мердігер мекеме жұмысшыларымен сөйлесіп қайтқан едік. Қаладағы Халықтар Достығы көшесінің бойындағы жолда жұмыстар қызу жүріп жатыр. Бұл жол салу жұмыстарының соңғы кезеңі. Қазір жұмыстардың барлығы дерлік аяқталған. Жалпы ұзындығы 3,5 метрден жол қалған. Қала тұрғындар мен көліктер жаңа жолдың бойымен жүретін болады. Автокөлік иелері үшін бұған дейін жабылған жолда ашық. Жұмыстарды атқарып жатқан Ақсай Бизнес Строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшыларымен бірге басшы да осында. Мы сейчас делаем дорога «Дружба народа». Біз қазір Халықтар Достығы көшесінің бойындағы жолды қалпына келтірудеміз. Абай даңғылынан бастап көпірге дейін. Жолдың енінің ұзындығы 9 метр. 1-2 сағат ішінде жұмыстарды толығымен аяқтамақпыз. Жолдың жалпы құрылысына республикалық қазынадан 400 миллион теңге қаржы бөлінген. Бүгінде қала іші бойынша жұмыстардың 50% атқарылған. Жоспарланған қаржының 119 миллион теңгесі игерілді. Қаланың орталық қана емес, Байжиын, Утвин, Тиханенко көшесінің тұрғындары соңғы уақытта жүргізілген жұмыстар үшін дән риза. Я житель города Аксая, живу в Аксае уже 1998 года. С этого момента, если по истечении сколько-то лет, наш город действительно сейчас обновляется, улучшается, качество дорог намного улучшается, слава богу, стелится уже асфальт почти, я не знаю в процентном отношении сколько, но по крайней мере уже все улицы, по которым мы передвигаемся, везде уже асфальт проложен. Спасибо акимату города, дай бог мои пожелания нашему городу, чтобы дальше наш город становился все лучше, краше. Мен осы көшеме келатқанда осы ризашылығым өте риза болам, қуанып келе жатам. Анна Марком айтатын еді ертеде. Тиханен көше, Тәтай көше деп. Келе жатсам бұл көше одан да Тәтай болды, тротуарлары бар. Жол жүріп жатқан жол екі бастан деп айта аламын. Әкімшілігінің қолдап жатқан жолы сәтті болып, оңды болып, жолдарымыз жақсарып, әр көшенің жолына салып жатқан сәттілігіне әкім ауданына өте ризашылығымды білдіртеміз, өте ризамыз. Ақсайда 150-ден астам шақырым жол бар. Соның бүгінде 65%-на жол төселген. Келер жылы игі істер жалғасын таппақ. Жайнагүл Жеңісқызы, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы. Ақжаулықты әжелер халықтық ансамблінің 15 жылдық мерейтойына арналған «Қайран біздің әжелер арды ойлаған» атты концерт мәдениет үйінде өтті. Бұл кешке осы ансамбльде бір кездері өнер көрсеткен әжелер облыс орталығы мен басқа да аудандардан қонақтар қатысты. 15 жылдық тарихы бар аудандық демалу орталығы жанынан құрылған Ақжаулықты әжелер халықтық ансамблінің мерекелік кеші аудандық мәдениет үйінде өтті. Бұл кешке ансамбль құрылған күннен бастап өнер көрсеткен әжелер басқа аудандардан және де бөрлі ауданының ауылдық округтерінде құрылған әжелер ансамблі шақыртылды. Аудан әкімі, әкім орынбасары және облыстық мәдениет саласының басшылары да бұл кешке келіп қатысты. Ah!
Қайран біздің әжелер арды ойлаған. Бұл тақырып қазақ халқының ғасырлар бойы қалыптасқан салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын, тәрбие мектебін бұзбай, жастарға үлгі болып келе жатырған ардақты аналарға, асыл әжелерге қаратылып айтылса керек. Әжелер ансамблі сахнада өнер көрсетіп қана қоймай, түрлі салт-дәстүрлерді шамалары келгенше кейінгі жастарға насихаттап келеді. Бұл күні де сол салт-жоралғылар жиналғандарға көрсетілді. Сонымен бірге бұл күні үкілі ару бойжеткендер клубы ашылып, алғашқы лентасы қойылды. Бүгін бір сондай ерекше өзіміздің ұлттық санамызға көп жақсы игі істер білетін шара өтіп жатыр. Бұрын бұл енді Бөрлі ауданында өту деген мынау біздің тәуелсіздігіміздің еніп нағыз енген уақыт болып келатыр ау деймін. Себебі өздеріңіз білесіздер. Бөрлі ауданы әрқашанда кішкене өзгелеу болатын, мен өте қуанып отырмын сіздерге. Енді меніңше, Бөрліде ең ивалы инабаттық қыздар болады, ең парасатты ақылды келіндер болады, ең тату келінмен ене болады деген сенімде болады. Ақжаулықта әжелер ансамблі жанынан Ақбосаға келіндер клубы да жұмыс жасап келеді. Ондағы мақсат қазақ келіндеріне әжелерімізбен үнемі байланыс орнатып, қазақтың салт-дәстүрлерін насихаттап, оны жаңғыртып отыру. Кеш барысында Батыс Қазақстан облысының мәдениет басқармасының басшысы Қадырболат Мұсағалиев, мәдениет саласының ардагері Гүлсім Кәмелқызы, Ақжаулықта әжелер халықтық ансамблінің негізін қалаған Балқымыс Жолдығалиқызы әжелер ансамбліне алғыстарын білдіріп, шығармашылық табыстар тіледі. Ансамбль жетекшісі бүгінгі кештің өтуіне қолдау білдірген барша жанға ризашылығын білдіріп, өткен күндерге шолу жасады. Бүгінгі кешіміз өте сәтті өтті. Біздің Ақжаулықта әжелер дейтін 2003 жылы құрылды. Биыл дейтін 15 жыл. Сол 15 жылда осы бүгін дейтін үлкен шаралармен өтіп, сәтті өтті деп ойлаймын. Енді әжелерімізде дейтін басында 7-8 әже болды. Содан кейін әжелеріміз көбейіп 10-12 әже болып, үлкен әжелерді шығарып салып, қазір бізде дейтін жаңа составта бізде барлығы 10 әже. Енді көптеген шараларға қатысып, оның ішінде өзінің біздерімізді жаңа қазақ салт дәстүрлерін, әдеп құрпын, қазақ халық әндерін ұмытып келе жатырған дәстүрлерді жаңғартып, солай дейтін өз өнерлерімізді жаңа халқының алдында көрсетіп отырмыз. Енді осы 2 жыл турысында жаңа составпен біздер дейтін Оралға, Орынборға, жаңа аудандарға, ауылдарға барып өз өнерлерімізді көрсетіп келе жатырмыз. Ақжаулықта әжелер халықтық ансамблі бұл күні көптеген әндерді көрерменге жеткізді. Аудандық демалу орталығының өнерпаздары әже, ана, туған жер, қазақтың салт-дәстүрлері тақырыбында әндерін орындап, тыңдарманның ықыласына бөленді.
қатығым, әбірге мансаға мен көлекем. Жаным ауналы ақылған, ағысқардан жаратылған. Жайықпен жағалайдым, жағасыман, қымбатты мүзен маған Өтеп берген Қарасай, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ, телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын. Аман, сау болыңыздар.